Су тамтарсылығы ауыл қожалығы ұлыма экономиканы рауажандыру үшін үлкен машқалаға айлануы бұл бағдардағы жұмысларды келеде жетілістіруді талап етеді. Жаңа үмкәнетларды қарастыру тарауға ілімей һәм инновациялық шешімлерменен жантасып, су ресурсларынан максимал дәрежеде өнімлі пайдалану тиіс. Қыс айының біраз жылы күллерінен пайдаланып, әзіргі уақытта ауыл қожалығы ағын су тармақларында бетонлау жұмыслары жүргізіліп атырған болса, кластер һәм фермер қожалықлар тамшылатып, жауылатып суғару сияқты үнемлеуші технологияларды қолданбақта. Қазіргі репортажымыз осы бағдарда. Каналларды бетонлау арқалы су жоғалтуларын кемейту, насосларды энергия тежейтін құрылғыларына алмастыру, су құрылымаларына автоматтастырылған есаплағыштар орнату. Бүгін ауыл қожалығында бұл табиғи ресурсты мақсатты пайдалану жолындағы жаңа озипалар. Мағлұмат орнында айтатын болсақ, Өзбекстандағы су ресурсларының 20% мемлекетімізде, қалған бөлігі қоңсы елдерде қалыптеседі. Біз жәмі су ресурсларының 90% ауыл қожалығында сарпылайтығынымызды есеп қалатын болсақ, су қожалығын рауажандырудың жаңа концепциясы негізінде мақсет һәм режелер күтіліп атырған нәтижелерде үлкен. 2023 жылы 29 ноябрь күні Өзбекстан Республикасы президентінің видеоселектор жиналысында Өзбекстан Республикасы бойынша 1,5 км каналларды бетонлау тапсырмасы беріліп, соның ішінде Қарлыбасар Республикасында 268 км каналларды бетонлау режелестірілген. Сонан 119 км республика бюджетлері есабынан, 148 км сырт ел инвестициялары есабынан әмелге асырылу белгіленген. Республика бюджетіне әмелге асырылу белгіленген 119 км-ден қазіргі күнде 4 км жері бетонлау жұмыстары әмелге асырылып, алып барылмақта. Әне осы жапсалмаларды, каналларды бетонлау нәтижесінде пайдаланатын су қаншалық дәрежеде сол үнемленеді, артықша шығындар азаяды? Сол, мысалы, біздер республикамызда 95% каналы, топырақ өзелінің каналы болғаннан кейін біздер судың сіңуі һәм пулануы жүте жоғары. Каналларды бетонлау нәтижесінде судың сіңуі алдын аламыз. 10% суды пулануға жіберсек, 90% суды біздер ауыл қожалығында пайдалану мүмкіншілігін ие боламыз. Республикада жәмі бар болған ішкі жапсалмаларының 1000 км реже қылып алынып, кластерден фермер қожалықлары есабында болған ішкі суғару тармақларының бетонлауы болып, районларда күн-түні жұмыс істеуші штаблар түзіліп, бұл жұмыстар әмелге асырылып жатыр. Әйне су бағдарда қазір Беруни районындағы барлық фермер қожалықларда жапсалмаларды бетонлау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Биыл фермерлердің адзылары аралап өткен районда жәмі 100 км аралықтағы салмаларда осындай жолменен судың егінге жетіп барман дегенше жоғалтуларын сапластыру көзде тұтылған. Шабаз ауыл бұқаралар жиынындағы екі фермер қожалықта бұл істер жұмақлану алдында. Мына судың ел-елге кемейіп кетуі себепті мына арықтарымызды бетонлап отырмыз. Мына 1760 метр арықтарды бетонлайтынбыз шу жылы, Құдай қаласа. Мына президентіміздің мақсұт тапшырығы бойынша Құдай қаласа бұл істі жылда давам еттіреміз. Фермер қожалығында 166 гектар жер майданым бар. Өзімнің шу фермер қожалығымда 15 гектар тамшылап суғарыш, 20 гектар ғалеларымызда ямғырлап суғарышта пайдаланып отырмыз. Мақсатымыз суды тежеш. Бұл жұмыстардың әхметін анығырақ айтатын болсақ, 2030 жылға шекемгі аралықта суғару системаларының пайдалы іс коэффициентін 0,163-ден 0,173-ге шекем арттыру мақсат етіп қойылған. Яғни айтқанда, мәселен, 1 тонна суменен қазір диқанларымыз 63 сотық жерді суғарып атырған болса, жаңа суларды қолдану су ысырап болуына шек қоюы есабынан 1 тонна су 73 сотық жерді суғаруға жеткеріледі. Егіслік жер майдаларының жәмі көлеміне есаптайтын болсақ, бұл салалар үлкен көрсеткішті құрайды. Жұмыслар қызғын дауам етпекте.